Осы және өзге де ақпараттар легімен тарқатамыз. Шымкентте газ құю бекетінде болған жарылыс салдарынан мекеменің қызметшісі зардап шекті. Қазіргі уақытта ол жансақтау бөлімінде жатыр. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, оның жағдайы тым ауыр. Орталықтың өкілдері зардап шегушінің денесінің 100% күйіп қалғанын жеткізді. 20 жастағы жігіт бүгін Тассай шағын ауданында жарылған газ сақтау қоймасында жұмыс істеген. Төтеншеліктер сағат 11-ден 3 кеткенде тұтанған өртті сөндіру үшін барын салған. Мұрас компаниясының автогаз құю станциясының аумағында әрқайсы 200 текше метрден газ сақтауға арналған екі бос цистернасы отқа оранған. Сондай-ақ сыйымдылығы 7 текше метрлік, деді қалалық төтенше жағдай департаментінің өкілдері. Ал осы кезде газ және газбен жабдықтау саласындағы ұлттық оператор Қазтрансгаз акционерлік қоғамы үнсіз қалмады. Компанияның баспасөз қызметі хабарлағандай, жарылыс болған газ құю станциялары және ондағы жабдықтардың компанияға еш қатысы жоқ. Олардың бәрі жеке кәсіпкерлердің меншігі. Сол себепті станциялардың қызметін және олардың жабдықтарын төтенше жағдайлар комитеті бақылайды. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Бекер кеше өткен баспасөз мәслихатында көлікке газ құятын станциялардың заң бұзушылықтары бар, бірақ оларға комитет әсер ете алмайды. Себебі бизнесті тексеруге мораторий жарияланған деген болатын. Яғни газ құятын станциялар тажалға айналғанын айта өтті. Техника қауіпсіздігіне сай сығымдалған газ толтырған цистерналардың барлығы жер астына көмілуі тиіс. Олай болмаған жағдайда күннің ыстығында жарылыс ықтималдығы бірнеше есе өседі. Алайда осындай қауіпке қарамастан көлікке газ құятын станциялардың қожайындары қауіпсіздік талаптарын орындамай келеді. Бүкіл елді дүрліктірген апат жайында дабыл бағдарламасына толығырақ айтамыз.